Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Мақжан. Бүгін біз Майнкрафт ойнаймыз. Бүгін мен шейдер тарттым. Маған қараңыздар. Шейдер, е-мое. Маған қараңыздар, әппақ суды қараңыздар. Е, маған қараңыздар, бұлтты қараңыздар, күнді қараңыздар. Шейдер тартып алдым бүгін. Мен айтқанмын шейдер тартамын деп. Видеода, бір видеода. Маған қараңыздар, талды қараңыздар. Алмаздың блок, жительдерді қараңыздар. Житель мынандайлар. Житель енді қарапайым сияқты түріне қарасаң. Бірақ алмазный блокты қараңыздар. Қазір көрейік. Жақтан тағы немене бар. Бұл қандай екен? Бұл да жап-жақ болып көрінеді. Маған қараңыздар енді. Ай. Түкірсін ғой. Полночь. Қараңыздар, я, жұлдыздар бар ғой осы. Жұлдыздар. Ай, бар, мынаны қараңыздар. Түн жұлдыздарға дейін. Су бар, е-мое. Су қап-қара. Е, басқа ешқандай өзгеріс жоқ. Бар, лава бар. Бірақ әп-әдемі көрінеді, достар. Әп-әдемі ғой. Осы шейдермен енді видео түсіретін боламын. Ұнаса лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Мына, мынаны қараңыздар. Ал мен аяқтаймын.